Петропавлда қоғамдық көлік жолаушысы автобус жүргізушісін буындырып, талдырып тастады. Бұл жайында әлеуметтік желіде тараған бейне жазбадан белгілі болды. Видеодан бұзақыны автобустан шығармақ болған жігітті де байқауға болады. Ол Петропавлдың 27 жастағы тұрғыны болып шықты. Оқиғаның жай жапсарын әріптесім тарқатады. Жанжал 8-ші сәуір күні кешке Петропавл қаласының автобустарының бірінде болған. Кадрларда ересек адамның жүргізушіге тіл тигізіп, содан кейін оны буындырғанын көруге болады. Бір сәт автобус жүргізушісі талып қалады. Оқиғаға куә болған 27 жастағы Дархан Баяхметов көмекке келді. Ол жолаушыны қарсылық көрсеткеніне қарамастан автобустан жұлып шығарды. Жігіттің айтуынша, зейнеткер өз аялдамасын өткізіп алған. Здесь как бы... Бұл жерде ойланып тұратын уақытта болған жоқ. Мен көмекке жүгірдім. Ең бірінші басыма келген осы. Мен автобустың ақырын жүріп келе жатқанын байқадым. Бұл күдік тудырды. Оны автобустан шығару өте қиын болды. Себебі олмаған қарағанда неғұрлым қолай жағдайда тұрды. Қазіргі таңда ер адам ұсталды. Ол Петропавлдың 67 жастағы тұрғыны болып шықты. Анықталғандай жолаушы қажетті аялдаманы өткізіп алып, жол ақысын төлеместен автобустың ортасына есіктен шықпақ болған. Автобус Қизатов көшесіндегі аялдамада тоқтап тұрған кезде адам жүргізушімен және басқа жолаушымен жанжалдасып, бұзақылық әрекеттерін жасаған. Осы факті бойынша жүргізілген жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 9 сәуір күні облыс орталығы 67 жастағы тұрғын ұсталды. Аталмыш факті бойынша тергеу жүріп жатыр. Оның қорытындысы бойынша нақты шешім қабылданады. Майгүл Силбек, Ұлан Ыдырыс, Аделия Кушекова, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.